бекітілген план артта қалып жатқан екі министрлікті белгілеп кетейін. Бұл транспорт министрлігі және саламаттық сақтау министрлігі. Емне тосқауыл қылады сіздерге? Ұшыны ішке кірешке. Бірден десе қайда келдік? Қаражат бар. Әдістер бар. Қолдаш деген шарт бар барлығында тең. Бір ғана сіздердің қайда келгені мына кіріп жатады. Мына мен қалеп деген $5,000 пара алады деген, ей, мына дүниеге шерменді болдық. Ей, үкімет мүшелері, премьер-министр, ей, тұрыңыз, неме, Халилов. Ей, мен болғанда уақытта арыз жаздырып тұрмақпын мен. Ей, осы тергеу бітіп жатып кетіп тұрайын деп. Кетіп тұрайын мен осы тергеу бітіп жатып мен шеттеп тұрайын деп арыз жазбайсыңдар ба? Жоқ дегенде. Құрметті премьер-министр. Ой, талқы болып отады. 5,000 доллар, ей, мына мен қыдырып жүргенде, айлықша губернатор осы дегенде қыдырып жүргенде, премьер қыдырып кейін айлықша кандидат болып жүргенде, осы жерде мүмкіншілігі шектелген балдан апалары, инвалид балдан апалары, баласын қарап істей албай, осы бізге бір айлық төлеп беріп қойыңызшы деп мына ұшыны сұранысы кеше мына шешті, осы мәселеге шешілді. Премьер қол қойды өткенде, ұшыл болмаған осы ақшаға сүйініп жатады, сүйініп біз ұшыл балауызды бағып жатып, ұшы мемлекет бізді қарай бастады, айлық төле бастады деп. 500 мың доллар деген не деген несі бұл? Барын жоққа таш керек бұл бойынша. Барын деп. Уақытылы шеттеп тұр ғой министрді, құрметті премьер-министр. Отырады алып келесі, қоғамдық кеңесте отырады бұл жерде. Не деген шерменшілік?